Бол, бол, бол. Не күлесің? Оңайсың ба көтеріп? Папаң күшін алып күледі. Достар. Опана, Дейлин менен сонда маған айтпай қалаға кетіп қалған болып тұр ғой. Мынау Дейлин ба точно? Так, хей, барлықтарыңызға сәлем достар, сіздермен бірге бұл мен Ринат. Чё там, қалайсыңдар достар? Короче, достар, в общем дейтін бүгін біз қаладамыз, иә достар. Маған Ершат айтпай кетіп қалған қалаға, қараңдар. Так, Ершат қой анау. Всё, точно Ершат енді. Достар, 2 күн видео шықпады, ренжімеңдер. Короче, енді күнделікті видео түсіріп тұратын боламын. И достар, бүгін маған керемет идея болып тұр достар. Короче, мен бүгін, короче, супергеройлардың костюмдарын дайындап қойдым достар, арнайы видеоға. Енді достар, мен супергеройлар болып Ершатқа пранк жасайтын боламын бүгін. Давайте сіздер видеоға ұнаса лайктарыңды басып ана жазылып отырыңдар. Короче, уже 15 мыңға да аз болып қалды достар. Ох, ё-моё, анау не киіп алды? Я үстінде костюм өзгертіп тастады достар. Так, короче, маған ше флешті кию керек. Всё, флешті кидім ғой, а. Так, қаяққа ұшып бара салайын. Так, достар, бұның әрқайсысының өзінің способностьтары бар деп ес. О, міне. Так, всё, Ершат қайда? Так, Ершатқа қарай барайық. Ершат қайда? Қаяққа кетіп қалды ол? Жүгіріп өтейінші мына жақтан. А, Ершат қайда? Ана мазга қаяққа кетіп қалған? Тып бара салайыншы. Тып барамын да, қасынан сразу жүгірмесем. Сөзі қолым толғап кетті ма, есікке не қылды? Так, ё-моё, не істесем болады екен бүгінше қалада? Домды айналайықшы. Миым тынышталатын болды ғой бүгінше, бір от души демалып қалада ертеңгі балконнан шықса достар, қараңдар, балконнан не істеп отыр? Ей, ей, не зат мынау? Найзағай ма? Ух, все, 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 мынаны достар доғарып тастайық. Қалай доғарады мынаны? Ф, Ф-ны басатын ба еді, жеті басатын ба еді? Ей, ей, қай кетіп бара жатыр мынау? Ема, достар. Прикинь, андай бар. Мынаны қараңдар, мынаны қараңдар, мынаны қараңдар. Да, қалай еді? Жаңа, ема, достар. Мынаны пайдалану керек қой. Оу. Ей. Эй, өз көрсіп бітіп қалды. А, всё. Чё за? Кетіп қалайық. Ей, достар, жаңа қалай зданияға міне алмай қалдым мен? Достар, бірақ бұяққа зданияға мініп көрейік, достар, мына тексеріп көрейік. Зданияға міну керек қой негізі. Или жата ма? Бір бәле баса ма или? Жоқ, бір бәле баспайды. Жаңа қалай зданияға мініп кетті мынау? Чё-то не понял. Еш, бір бәле мәнсіз болар. Так, всё, достар, флешті көрді анау. Так, біздер флешті шешіп қояйық, болды, достар. Так, достар, короче, Веномды дұрыстап келдім. Так, дұрыс костюмді тақтым деп ойлаймын, достар. Так, всё, достар, короче, мен неге Веномға айналмай жатсыз, қараңдар. Ершат! Мынау кім? Веном? Құр. Веном түсіп қалады. Сен барсың ба не? А, всё. Қалай управлять етеді мынаны? Мені өлтіргісі келіп тұр. Достар, дұрыс управлять ете алмай жатырмын мынаны. Способностьтарын білмеймін. Тоқта. А, күйің мынау. А, всё. Мынау да Человек-пауктың екінші түрі ғой. Мынау қашып кеткен ескі, достар, далаға шыққанын күтейік. Мына жақтың бәрін қағып тастаймыз. Так, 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 достар, дұрыс управлять ете алмай жатырмын мыналарды. Веном, сен қаяқтан жүрсің? Фамилия, имя, отчество, мафиозникпін мен, жоламай, мафиозникпін. Достар, Веном дұрыс қолдана алмай жатқанын қарашы, мынау, ё-моё. Так, Z-ті басып, Сен жынды қолын жабыстырып алып. Еш, тасташы, мынау Веном болмаймын мен. Болмайды екен, достар, Веном. Болмай қойды ғой Веном. Вообще Веном тақпай ақ қойшы. Достар, так, флеш кетті, біздер кетті. И енді біздерге, достар, Железный человекті көрейік. Так, алда тор бар, дофига нәрселер бар. Так, F-ті бассаң. Ема, достар, қараңдар, Ершаттың қаяқта тұрғаны көрініп тұр менде. Е! Ей! Е, не болып кетті, не болып кетті? Қазыбек, кіммен ойнап жүрген ки, айырам мен. Ей, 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 мен Человек-паук екенімді ұмытып кетті ғой мынау. Е, не керек саған? Мен железкам. Сөйлесейші. Ей, тупой железный человек. Е, атпай. Ататын бар екен ғой. Шынды, мынау кіммен GTA San Andreas-тегі звукқа ұқсап кетті. Так. Е, атсай. Қайсы қар мынау мені өлтіргісі келіп жүрген? Так, аш. О, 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 бір бәле қосыл. Ема, стеклолар жоқ қылып жібердім. Мә. Так, енді көрейік. Так, достар, что-то дұрыс управлять ете алмай жатыр мынаны. Так, басамыз мынаны. Енді F. Әкең, мынау неғып дұрыс істемей жатыр, достар? Пранк не болып кетті мынау? Епа, ана жердің бәрі өртенді ғой. Все, достар, өшіріп кетейік, болды. Кетейік, енді бақылайық, достар, не етіп жатыр, мынаны қараңдар, бізде ВХ сияқты бір бәле бар. Епа, көзім. О, стекло, стекло. Мына қараңдар, достар, стеклоны жыртып жібереді мына железо деген, железный человек деген бәле. Так, достар, енді біздерде Спайдермен. Басым. Спайдермен деген керемет қой, жалпы. Ойбай, басым ай. Мына қараңдар, достар. Так, біздерде ше зданиялар бар ма? Достар, қараңдар, короче, мына зың ғой мына Спайдермен. Так, біздерге, короче, тоқта, мына шешіп тастайын басымда. Пока керек емес. Так, в общем, так, біздер мынаның басы ғой, иә, все, басы екен. Так, достар, қараңдар енді. Так, біздер жүрміз да жерде. Так, R-ді басамыз. И фук, мына қараңдар, достар. Ей, бұл жүр, жүр, дай, дай, дай. Опа. Мына қарақ, еба, четко ғой, достар. Опа, о, достар, вот осындай, осындай способностьтар бар. И маған Человек-паук ұнады, сіздерге қандай персонаж ұнайды? Давайте лайктарын деп қой. Давайте осының бәрін зат қылып кетейік. Достар, мен что-то ше управлять ете алмай жатырмын. Алдағы уақытта көреміз, енді ешқандай тфу барайыншы. Сөйлесейінші кәдімгідей. Қаяқтан мынау? Кәдімгі мен саған жасылдардың күшін көрсетейін. Мә, Қалайсың? Кімсің Мен сен? сенімен шайқасуға келген жоқпын. Мәні, кім еді, джедай ма еді, кімнің затын алып алған мынау? Ойыншық екен ғой. Е, кімсің? Не үшін мені өлтіре алмай жүрсің сен? Мә, мә. Мен сені құрлуға келген жоқпын. Енді не үшін келдің? Короче, осы біздер Человек-паукпыз, короче. Так, мынаны қараңдар, опа, дейсің, ұшасың да, короче. Ой, неғып ұшпай жатыр? Тоқта. Ошибкалар болып қалды. Так, опа. Не, мынау көрмей жатқан несі? Ұшып жүргенімді. Так, ағашқа мініп алайын. Не істеп жүр мынау? Не керек, не істеп жүрсің мен? Мен сені қырлауға келген жоқпын, айтып тұрмын ғой. Не үшін келдің ондай? Қырлайық. Достар, не айтамын мен вообще? Супер көрейін, мен бірінші рет пранк жасап тұрмын, достар, ё-моё. Так, шешіп тастайыншы. Шынсың ба сен? Человек-паук шешіп тастайын. Так, ше, қайта Веном бол. Человек-паук вообще. Қайтадан Веном. Құтқаратын еді ғой мынау. Қайтадан Веном. Қырлайық деген. Қайтадан Веном бола алмаймын, достар. Короче, достар, менің идеямда, қайт мен Ринат болып барамын, бірақ сосын Веномға айналып кетемін, достар. Қараңдар, короче. Тоқта, костюмнан киіп алайын, все. Все, кидім. Ей, ема, Ершат, қаяқтасың? Ей, ей, не істейсің мына жерде? Ей, Ринат. Ох, ё-моё. Не қылдың, ей? Жалғыз Сен де өзің? көрдің бе? Нені? Сен де көрдің бе? Зат? Человек-паук А, па? мен Флэш басым деп ауырып отыр. Мағандан бері. Мені А. өлтіргісі келіп Человек-паук, О, Ершат. Флэш дегендер. О, Ершат. Ей, деп ашса, ыңқылдай бермей. Е, е, е. Ай. Ринат? Ринат? Ха. Чорбам. Бұл Ринат не емес, болып бұл Веном. Не қылып тұрсың, е? Кімсің? Е, тиіспе, тиіспе, тиіспе. Тиіспе, не саған, не істедің? Сен не істедің деймін. Жібер, е. Жібер, е, не істедім саған мен? А, ё-моё. Ей, Ершат, не болып кетті? Не болып жатыр өзі? Сен қуасың ба вообще? Не болып жатыр? Өтірік жатқанмашы сен маған. Ой. Супергеройлар? Ей! Не болып кетті маған? Джедай қазір сені айырады. Зат, не болып кетті мен? Үстімде не пайда болды? Ершат, қарашы. Өтірік айтпа, сен ғой маған бері не? Ей, көзіңді қара. Ай, Ершат, ей! Ай! Не болып кетті? Е, болды, Ринат. Мен сені тоқтатамын. Көзің қып-қызыл болып кетті, Ринат. Ха-ха. Ершат. Ей, не басылмай тұр кнопкалар. Ринат, тәубеңе түс. Так, достар, короче, общий бізде Супермен болдық. Так, енді біздерге маска керек қой, маска керек емес. Так, достар, біздер енді сәл-сәл управить етіп алдық. Тағы, достар, қасында ұшып жүрейік. Так, опа, мына қараңдар, достар, Супермен қалай ұшады. Қара, мынау джедай болып жүр ғой, достар, сіздер джедайсыздар ба, ситхсыңдар ма, достар, давайте комментке жазып кетіңдер. Так, былай ұшып жүрміз. Қара, Ринат, қалай ұшып жүрсің? Ринат, сен басың істемей ма? Мә, мына бәрін өртеп кетемін, өртеп кетсем қалай болады? Так, біздерді F-ті басып көрейік, жақта лөз қылдырып тастайық, достар, мынаның бәрін. Так, Ринат, басың істемей ма сен? Қасына барайық жайлап. И, достар, мынаны. Ринат. Не болды? Басың істемей ма? Не болып қалды? Сен не істеп жатырсың вообще? Не болып қалды, не істеп вообще? Сен досыңды өлтірейін деп жүрсің ба? Не істеп жүрсің? Мына жақтың бәрін өртеп. Қандай дос, сен маған дос емессің. Қумай, X-ті басайық, достар, қайтадан. Так, енді, енді, жоғалып кетейік, жоғалып кетейік. Болды, достар. Білмеймін, непонятка болып жатыр мен жақта. Енді, достар, біздерде не қалды? Так, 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 біздерде флеш кетті, Веном кетті. Так, Бэтмен болайын ба? Достар, қалай ойлайсыңдар? Бэтмен болып көрейінші, мына жақтан Бэтмен алайық. Так, Бэтменді алдым. Так, все, енді Бэтмен болып барайық. Так, так, ойбай, Супермен киіп кеткен емес? Все, все. А, все. Так, все, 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 достар. Так, не, мына жақта не болып жатыр? Суперменді көрмедің бе, Суперменді? Сен қалып едің енді, не ойнап жүрсің? Суперменді көрмедің бе ана жерден? Кетіп қалды уж. Қай жақтан кетіп қалды? Бәрі жерде өртеп. Сен де мені өлтіргің келе ме? Қызық қалдым, Бэтмен. Бағана бері Бэтмен болу керек еді. Қуасың ба? Немене бәле, бәрі мені өлтіргісі келеді? Фа. Суперменді көрдің бе, көрмедің бе, айт тез. Көрдім, ұшып кетіп қалды. Өтірік соқпа. Қас. Так, жыны бассақ, мынандай. Жынсың ба сен? А, осыны. Е! Достар, біздер соңғы персонажға келдік. Короче, достар, мынау не, ненің киімі деп ойлайсыздар, достар? Иә, мен өзім де қазір байқап тұрмын. Бұл, достар, Тордың киімі, достар, иә. Короче, Тордың киімі басқаша еді негізі, білмеймін. Так, достар, біздер X-ті басайық, және де біздерге ойбой, мына қараңдар, достар. Мына қараңдар. Так. Так. О, мына қара. Ой! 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 Тор? Ебать! Тор, жесткий ғой, ё-моё. Қашу керек. Так, енді, так, так, так. Ұшып жүрейік. Ұстап алуға бола ма? Так, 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 достар, мына жаққа бүйтейінші. Мына Ершат қашып жүрген, достар, ешқандай пайда жоқ. Сондықтан, достар, мынаны мен бүйтіп ұстап алайын жайлап. Так, қасынан келеміз да. Аяғым. Не керек саған? Ринат, Ринат, не істеп жатсың? Не болды саған? Мен Ринат емес, мен Тормын. Не ойнап жүрсің, Ринат? Сен мені өлтіресің ғой. Так, К-ны басайық. Не болып кетті? Өліп қалмай ма екен, не? Так, ебать! Достар, мынаны қараңдар. Ол не? Так, ашты басайық. Басым. Еба, достар, мынаны қараңдар. Так, мынаны ұшырып көрейік болды. Басым. Оян не? Болды, тоғытып біттің. Ринат, Ринат, қойса, не істеп жатсың? Мен Ринат емеспін, қайдағы Ринат? Болды, ойнай берме. Бергеле. Басым жекпе-жекке шығасың ба? Кел ал. Маған біреудің киім берші. Бірге қырлайық. Ей. Кел қырлайық, жігітше. Қаяқта тығылып тұр мынау? Қырмаймын мен сені. Қырмаймын мен сені. Так, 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 з. Ей. Ё-моё. Ойбай. Қозғалмай қалғаныз. Ей, не болып кетті? Ей, ананы лақтырып жібердім. Лақтырып жібердім. Көтер, көтер. А, көтеруге болады екен. Так, X-ті бассаң сонда лақтырып жібер ма? Так, бүйтейік, короче. Так, мынаны алып ал. Так, все. Бері кел, қаяқтасың? Е, қашып, мынау кетіп бара жатыр ғой. Оху, маған. Е, лақтырып жібердім мынаны. Достар, достар, достар. Так, бізге ананы қуалау керек, короче, қазір. Так, мынаны алып алайық. Көтерей. Осыған күшің жетпей ма? Так, все. Ұшайық, достар, біздер. Беге тоқта, қайқа қашам деп ойладың? Тоқта деймін. Тоқта деймін. Не қуып жүрсің, Ринат? Қоясың ғой, жоқ па? Бері кел. Короче, мынаны көтересің. Кел, мынаны көтере аласың ба? Басым. Кән, не мына оп-оңай ғой, кәдімгі болды. Ей. Сен шын топсың ба не? Иә, мынаны көтерсең. Мына топор сенікі көтерсең. Өзің көтерші. Ай, ой. Көрдің ба? Мә, көтер. Қойс. Так. Ух, давай. Атпа, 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 атпа. Бол, бол, бол. Не күлесің? Оңайсың ба көтеріп? Папаң күшін алып күледі. Көтересің бе жоқ па? Қара, тұр ей. Қара. Так, молния. Так. Папасының күшін алып. Кетші. О, міне. Болды. Міне нағыз керемет күш. Давай. Так, қаяққа қашып барасың? Менен қорықпаймын анау сонда, Так, короче, мен Джейсон, достар, мынаны қараңдар, ойбой. Ойбай. Бұл Джейсонға қатты қорқады, достар, мен білемін. Маған келатқан жоқ қой да? Маған келатыр ма? Маған келатыр. Мынау секіріп кеткен несі, жынды ма? Шық. Ё-моё, ойбай, ойбай, Джейсон, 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 ойбай. Тоқта. Тоқта деймін. Мен өлтірмеші, мен өлтірме. Ема, мынаған таракандар жүр, менің қасымда. Так, өлтірме. Кнайф, тек, аш. Өлтірме. Джейсон, өлтірме, ақша керек па не? Джейсон. Джейсон. Ойбай, артында зат тапқан. Так. А! Ебать, қалай қалай естіп? Мә саған. Айбай. Мә саған. Ай, ой. Ебать, достар, мына қараңдар. Так. Опа, опа, опа. Зоны басайық. О, міне. Авторский права беріп жеймін мынаған. Так. Опа. Все, достар, по идее болды, аның жүрегін ұшырамын, достар. В общем, достар, бүгінгі видео аяқталды. Давайте видеоны лайктарды басарыңыз жазыңыз. Достар, короче, мен мына модтарды енді дұрыс үйреніп алғаннан кейін, достар, Ершатпен бірге шығатын боламын. Иә, достар, супер гориллармен. Так, анаған енді ескерту керек қой. Анау менен шошып қалды ғой ше. Бір звугын шығарып жіберейін. Қаяқта жүр анау?